Әр адам үшін бақыт әртүрлі. Мен үшін бақыт – отбасымның аманшылығы және балаларымның бақыты. Келін менен ененің қатысы, қатынасы, енді келінді өзің қызыңды қалай нетесің, келін, қызыңды, келініңді де солай ұстау керек. Қызы келінмен ақылдасып, келінге ақылыңды айтып, үйретіп, келіндерімді өзім қызымдай жақсы көремін. Өзімді де олар күтіп атады, рахмет оларға. Енді әже менен немерелерінің қатынастары, әже өзі немерені қалай жақсы көрсең, немерелер де солай жақсы көруге тиісті. Мен енді немерелерімді өзім кішкентай кездерінен күтемін ғой, оларды өзім жақсы көремін. И немерелер де солай жақсы көреді. Не, есікті ашып алсам, уже «Әже, келдің бе?» деп құшақтап, сүйіп атады. Соған мен өте ризамын.